14 жаска толган балаларга арналган. Жан дүниеңді өртегенде ғана өлең. Өлең жүректерді тербегенде ғана өлең. Өн бойыңа қан жүгіртіп, кеудеңді кернегенде ғана өмір екен ұғынғанға. Біздер сол өлеңді өмірге айналдырсақ деп күн кешеміз. Өзге емес өлеңмен ғана алып ұшып тілдесеміз. Өйткені осына өмірдің өзі өлеңмен өрілген әр мезетте өміршең екен. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі хабарда белгілі қаламгер, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Нұржан Қуантайұлының өлең өлкесіне бірге сапар шегеміз. Дыбыс қалғып, маң бозарып, солық басып көленке, сап тыйылып даңғазалық сабыр тапты кең өлке. Ай аспаннан сырға құсап, әшекелеп өңірін, балқығанда күн батыс жақ байыстап бас көңілім. Мұң түсіріп қызыл өңір, мұрсат бермей жалғанға. Дүниенің қызығын мың бір сәт тынып қалғанда, қызыл нұрға боялғанда, күн сәулесі әлсіреп. Сел кетіп жан оянғанда, ұмсынбай ма сау тілек? Беу өңірім, сенен өзге, берер мекен сабыр мұң. Құйылшы бір дәл сол кезде тереңіне жанымның, қу жанымның, жұтын білген, ал не дейсің сезімге? Өзіңдемін, бүтіннің мен, бүтін менің өзімде. Жойылудың дәмін татып, жолығуға билетші, тыныш кешпен дамылдатып тыныстауға үйретші. Көңілімді өткен, сұзғып, сілкіп тастап ауырды, дүниемен кеткен мызғып, араластыр жанымды. Қуантайұлы ақындық ардақ ғұмырдың аманатына қалтқысыз адал болмысымен қымбат. Ұлтты сүйу мен сүйенудің үлгісінен танбаған, тарихтан тағылым тартқан толғақты туындылары осының айқын дәлелі. Қазақ әдебиетіне соны серпін берген қаламгердің қағидасы өмірдің өзіндей шынайы құндылықтарға толы. Шарайна көктің шаранасынан шыққан жаңағы шарбы бұлттарды, шайқы жел қуып барады. Сүреңсіз күннің сүт қосқан шайға бір қанған, апама ұқсап, ашылып, қапты қабағы. Асыққанымды, аңсағанымды сезер ме? Автобус байғұс аптыға шықты кезенге. Қамыс пен қоға үңіліп тұрды жапырлап, етекті кесіп есілей аққан өзенге. Қалбаның тауай, қарайтып кеткен жел өңін, шоқ қайыңдарын жайқалтып жасыл желегін, күн сәулесі мен көз қысып ойнап әйнегі жосылған жолда тосырқап көлік келеді. Көк тұма жатыр, иелік қылып бақ сыртын, бал дәмін татып бас қойса барып бақ жіркін. Бұйра басталы, бұйығы біздің ауылға төбеден қадар талыққан көзін тақсыр күн. Ауылды аңсап, сағыныш самал басылмай, кеудемді керіп көкірегімді қаусырды ай. Істігердегі шешемнің тесімасындай баяғы тас жол барады тіпті таусылмай. Ақ көбік толқын қай жерде тудың, тереңінде ме теңіздің? Ел жіреп жатқан жағаны жудың, елесім таппай көп іздің. Жалғыз сыраған жағаны жоқтап, толқыным менің алыстың, үздіге шыққан қаралы топтан, үніңде жатыр таныс мұң. Қорғазын түсті теңізден шауып, шағалыларды шулатып, шарқырып келдің жанымды тауып, қайтесің оны жылатып. Ақ көбік толқын жартасты соғып,
жартасты соғып өксідің, қараша күздің ажары солып, қайғырып соған дертсідің. Жоқтадың бәлде, жастық шағымда, жастық шағымды қалғамай, болыққан жасты, бастыққан мұңды, ояттың тағы байқамай. Апқашып едің, теңізден шығып, ноқтаға симас басыңда, мейірімі жоқ, жартасты ұрып, тасталған болып, шашылдым. Ол атақ пен даңқ қуған емес. Жасандылық пен жылтырақ аталудан өзін жырақ ұстайтын болмысында ұлтқа қызмет етуді мұрат тұтқан парасат пен пайым бекзадалық бар. Бәз біреулер секілді баянсыз сәттерден, базынасыз ғұмырдан өткінші бақыт іздемейді. Адырна қолшатыр атты поэзиялық жинақтарында жанының жауындарын төксе, ал қазақтың өз мұңынан қасиет іздеген күмбір, қара өзек, бейуақ, асыл сөз атты прозалық еңбектерімен тарихтың ақтаңдақ тұстарын тілге тиек етіп, ащы да болса ақиқатты жеткізеді. Секілді кер құласы баяқ ердің, өзіңнен тұлпар күнім сая көрдім. Болдырған жануарым жайылсын деп жүгенін сыпырып ап қоя бердім. Өр уақыт өзегімді өтті басып, сағындым сәйгілігім жет қырасып, жаяумын кезі келген салт аттысы үстіме шаң тозаңды кетті шашып. Кер құла, сағынтпадың қайылымды, жүрмісің жаннат жерде жайылымды, құранды ер қыр арқаңды қажап жүрме, бос тартып жіберімем айылыңды. Арық қып алан көңіл атырабын, сағыныш саумал бұлақ жатырағып. Кер құла қайта айналып, бір соқсын деп жүгенін сылдыратып шақырамын. Шайдай ашық көк аспан, қол шатыры ғаламның, көк аспанға жол ашқан бәсін қара шамаңның. Қол шатырдың шегі жоқ, тіреуі жоқ, тіреуі. Жарық барда көбірек, шуақ шашар, нұр өңі, нұрлы өңінің сынына, сорға жырау жан шыдап, күннің қарашығынан жарық үндер тамшылап, ай ұшырып тағынан күнді суға батырда, қараңғы түн жалынам жинамашы шатырда. Өлсем, өлгім келеді ерте көктемде, ерте көктем емренеп жеткенде, емренеп жетсе шіркін кетпес пем қолым қойып өмір деген дәптерге. Өлсем, өлгім келеді ерте көктемде, алтын күрек жеңіл желпіп өткенде, қасат қардың қату жаны елжіреп сай мен сала суға толып кеткенде. Неден қорқам, не сұмдықты көтерем, залымдықтың зар түбіне жетерем. Дүниенің жамандығын жинап ап, қар суымен жерге сіңіп кетерем. Сүйтіп мына дүниеден күсерем, қалса қайран қаралықтан тыс әлем. Зұлымдығын қар суымен сіміріп, жеті қабат жер астына түсерем. Түсередім, айналайын, бізді ұмыт, жүректегі жүз уайымды сыздырып, дүниенің жамандығын мен алып, жер бетінде қалса деймін ізгілік. Беу ізгілік, адамзатқа нұр сауып, дүрілдетіп бақыт туын жүр салып, ал көктемде сен келгенде аяулым, жас қабірім жатса шіркін бусанып. Ерте көктем өң береді көкбелге, көкбелдегі мен жантайған бөктерге. Өмір тілеп өткен менен кеткенге, өлсем өлгім келеді екен көктемде. Ақын болу ақиқатқа жүгіну, ақын болу өзгелер ұғынып қабылдай бермес әлемде өзгеше бақ құшу, өмірдің сан қилы сәттеріндегі қуаныш сүйінішіңді өлеңге айту, өлеңмен өзім деп сырласу болса керек. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі хабарда белгілі қаламгер ақын Нұржан Қуантайұлының өлең өлкесіне бірге сапар шектік. Осынау ойлы да сырға толы әлемде келесіде жүздескенше.